Шымкентте заңсыз және құрылыс талабын бұзып салынған нысандарға мониторинг жүргізілді. Нәтижесінде талапқа сай келмейтін 184 ғимарат анықталып, құзырлы мекемеге жолданды. Сондай-ақ 4 аудан бойынша 365 рұқсатсыз орналасқан жарнамалық қалқандар орнынан алынды. Бұл туралы қоғамдық кеңестің кезекті отырысында айтылды. Құрылыс талаптарын бұзған 370 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оларға 93 миллион теңге айыппұл салынды. Оның ішінде 106 азаматқа хаттама толтырылып, сотқа жолданды. Басқармаға лицензия алуға және қайта рәсімдеу жұмысына қатысты 373 өтініш түскен. Оның 144-і қанағаттандырылса, 229 адамның ісі кері қайтарылды. 1800 нысан қабылдаған болса, сіздердің жаңағы архитектура сақтасына береді ғой. Бизнес объекттері бар. Сон 900-дан астамы заңсыз деп айтты. Адырбек көшесінде 100 миллион дейді. Неше жылдан беріп тұр, жолдың ортасында тұр. Ол да осындай бір схемамен салынған бір, былай айтқанда, ғимарат. Осындай нәрсені сіздер тоқтату керексіздер ғой. 7-20-25 бағдарламасы аясында Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан 12,7 миллиард теңге қаралған. Аталған қаржы есебінен 75 мың шаршы метрді құрайтын 24 тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Нысан 2020 жылы пайдалануға беріледі. Қазіргі таңда жалпы 49 тұрғын үй салынып жатыр. Жыл соңына дейін соның 26-сы ел игілігіне тапсырылады. Оның ішінде көп балалы және жалғыз басты аналарға басымдық беріледі. Қазақстан Республикасы президентінің тапсырмасына сәйкес көпбалалы отбасыларды арендалық баспанамен қамту мақсатында республика бюджетінен бірінші және екінші нарықта 98 дайын пәтер сатып алуға 718 миллион теңге қаралып бөлінді. Бүгінгі таңда мемлекет сатып алу конкурсы жарияланды, жұмыс жайғалды. Жылдың қорытындысымен 98 пәтер сатып аламыз. Шаһарда жыл басынан бері 6338 жеке тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. 419 коммерциялық, 35 мемлекеттік нысан пайдалануға берілді. Ал тозығы жеткен аялдамаларды жаңарту мақсатында бірнеше эскиздік жобалар ұсынылды. Сондай-ақ Қошқарата өзен аумағына абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Қабанбай Батыр көшесі бойындағы көп қабатты үйлердің қасбетін қалпына келтіруді қолға алды. Басқарманың құзыретіне сәйкес мемлекеттік көрсетілетін қызмет түрлері 2019 жылдың 9 айында жалпы 25678 мемлекеттік қызмет көрсетілді. Оның ішінде тіреу және қоршау конструкцияларының инженерлік жүйелер мен жабдықтарды өзгертуге байланысты емес, қолданыстағы ғимараттардың үй-жайлардың реконструкциялауға 13 шешім берілді. Басқосуда аталмыш саланың жұмыс сапасы сынға ілікті. Мегаполис сәулетінде сын болмауы тиіс. Осылай деген мамандар қала келбетіне нұқсан келтірген азаматтарға 228 миллион теңге салық салып өндірген. Қазіргі таңда орталық көше бойында орналастырылған LED-экрандарды заманауи үлгіде жаңартып жатыр. Айгерім Дәулетбекқызы, Әли Мәлік, Гүлмажан Молдадос, жаңалықтар.